Жерлесіміз Геннадий Головкин мен американдық Дэниел Джейкобс арасындағы жекпе-жектің басталуына да санаулы сағаттар қалды. Бүкіл әлем көз тіккен бұл жарысты отандық телеарналар 19 наурыз күні Астана уақыты бойынша таңғы сағат 8-де көрсетеді. Осыған орай бүгін бір топ қарағандылық жастар отандасымызды қолдауға арналған флешмоб өткізді. Достығы алдындағы алаңға 300-ге жуық адам 3G логотипін жазып құрмет көрсетті. Сондай-ақ үлкен экраннан белгілі сазгер Марат Бекішевтің Геннадий Головкин жайлы не түсірілген бейнебаян көрсетілді. Айта кетейік, Геннадий Головкин бұған дейін 36 кездесу өткізіп, оның 33-ін нокаутпен аяқтаған, бірақ қарсыласты оңай шағылатын жаңғақ емес. 33 рет жұдырықтасып, оның 29-ын мерзімінен бұрын аяқтаған. Геннаның жиетінде сеніміз өте мол. Және Геннаға тек қана жеңіс тілейміз. Үстіміздегі сапар осы Геннаның жеңісіне оралғаннан кейін арнайы сыйлық ретінде тігілген. Генна жеңіске жете берсін. Тек қана Генна алдыға деп. Қай раундта жеңеді деп ойлайсыз? 6-7 раундта жеңеді деп ойлаймын.